әскердегі қару-жарақ паркын жаңарту үшін шұғыл әрі жүйелі шаралар қабылдау керек. Сондай-ақ оларға қызмет көрсететін отандық өндірісті дамыту қажет. Мемлекет басшысы қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қорғаныс министрлігінің басшылық құрамымен өткен кеңесте осылай деді. Президент ел басшылығын сыртқы және ішкі қауіп-қатерлер туралы уақытлы әрі нақты ақпаратпен қамтамасыз етуі тиіс әскери барлау қызметін күшейтуді міндеттеді. Ал қару-жарақ және әскери техника сатып алу жөніндегі биылға арналған жоспар қайта қаралмақ. Қарулы күштердегі кадрлық әлеуетті арттыру шаралары да қабылданады. Әскердегі қару-жарақтың дені 30-50 жыл болған кеңес дәуіріндегі техника. Ескірген техникалардың мерзімінің өткеніне байланысты, қару-жарақ паркін жаңарту үшін шұғыл шаралар қабылдау қажет. Қарулы күштер заманауи әрі жоғары технологиялық қару-жарақпен, әскери техникамен жабдықталуы тиіс. Қабылданатын шаралар жүйелі болуы керек. Қару-жарақ пен әскери техниканы жөндейтін, оларға қызмет көрсететін отандық өндірісті дамытуға жетті.